Павлодар облысында өткен жылы Украинадан әкелінген 100 бас ірі қарадан бруцеллез анықталды. Ауру жұқтырған сиырлардың қазір көбі жойылуда. Айта кету керек, ауру адамға жұққан болса, алғашқы белгілері тек 2 аптадан кейін білінеді. Бұл дерт әдетте ауру малдың сүтінен немесе тікелей оған жақындағанда жұғады. Оның салдары адамды тіпті мүгедекке алып келуі мүмкін. Бұл туралы алда хабарларымызда тарқатып айтамыз.